5 рет кеуге шықтым деді. 5 рет некемді қиды деді. Әрине бізде алып қашу әлі бар Қазақстанда. Мал сияқты машинаға салып алып алып кетіп отыр. Ата-анасы, жеңгелері олар барып келіседі. Қазақстанда ушул тапта қызалаға чуу жол болсо некеге мажбурлоо үчүн адамды урдоого карата жаза каралып жатат. Казакстандык укук коргоочулардын айтымында соңку жылдары бул өлкөдө кызалаға чуу көйгөйү күчөп келатат. Кыргызстанда кызалаға чуу оор кылмыштардын бири, карата жазанын күчөтүлүшүнө буга чейин урдалып каза болгон Айзада Канатбекова жана Бурлай Турдалы кызынын өлүмү да себеп болгон болчу. Азаттыктын эжесиндер бересе, бүгүн Казакстан Алматы шаарында биз бул жолу эки өлкөнүн мисалында алага чуу көйгөйүн талкуулайлы деп турабыз. Студияда азыр Азаттыктын казак кызматынын журналисти Маншук Асабатай жана юрист Лаззат Ракышева. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы айымдар. Чоң рахмат. Студияга биз да кош келдик, Алматыга. Ушул жылдын башында ушул Казакстандын социалдык өнүгүү институту азыркы казак коомундагы гендердик саясат аттуу баяндамасын жарыялаган экен. Анын биз карап чыкканыбызда ушул кыз алып качуу, казакча айтканда же болсо кыз алага чуу боюнча маалымат журналисттердин кызыгуусун арттырган. Мындайча айтканда ушул сурамжылоого катышкандардын жарымы бул көйгөйгө бир оң баасын берсе, айрымдары терс мааниде, кээ бирлери такыр эле мындай баары бир деген сыяктуу дагы жолун узатышканда. Мындан улам ушу Манышка айым айтсаңыз, сиз ушул аялдар укуктары боюнча иштеген журналист катарында белгилүүсүз. Алага чуу көйгөйү казак коомунда канчалык курч болуп жатат? Соңку жылдары негизи бул жаатта көрүнүш кандай? Анан буга байланыштуу учурлар көппү? Әрине бизде алып качуу әли бар Казакстанда. Мен қазір салыстыру өте қиын, себебі бізде өкінішке қарай алып қашуға қатысты статистика жоқ. Ол жаңағы қылмыстық кодексте оны жеке бір бабы жоқ болған соң ондай статистика жүргізілмейді. Дегенмен алып қашу оқиғасының аз емес екенін, әсіресе алыс ауыл аймақтарда көп екендігін мынау құқық қорғаушыларға, біздерге хабарласып жатқан қыздардың айтып жатқан оқиғалардың санынан байқауға болады. Ондай оқиғалар жиі кездеседі. Бұған бір себеп, қазір әлі де қазақ қоғамында алып қашуды дәстүр деп қабылдайды, оны қылмыс деп қабылдамайды. Сондықтан жағдай проблема әлі бар. Оны шешуге құқық қорғаушылар, заңгерлер, журналистер де, мысалы, сіздер де бізде көмектесуге тырысып жатырмыз. Нәтижені көру қиындау болып тұр. Себебі біз нәтижені қайдан көреміз? Статистикадан көреміз. Осыдан 5 жыл бұрынғы статистика қандай, қазіргі статистика қандай деп салыстырғанда ғана оның бір қорытындысы, нәтижесі шығу керек. Бізде өкінішке қарай әзірге ол жоқ. Дегенмен биыл биыл құқық қорғаушылар мынау қыз алып қашуды қылмыстық кодекске енгізуге ұсыныс жасалды. Депутаттар енді сол ұсынысты қабылдап, ары қарай егер жүзеге асып жатса, бұл соңғы қанша бір 10 жылдағы үлкен бір серпіліс, үлкен бір нәтиже деп айтуға болады. Ушул жерде мен биздин көрүүчүлөргө айтып өтөйүн, бүгүнкү биздин берүү кыргыз жана казак тилинде болот жана эки өлкөнүн аудиториясына кызык болот деген оюбуз бар. Ошондон улам дагы кыргызстандык көрүүчүлөргө тактоо иретинде дастер дегениңиз бул салт, традиция катары көрөт алага чуу. Эмнеден улам бул кыргыз коомунда бул маселе абдан көп талкууланып келген? Өзгөчө укук коргоочулар, юристтер, ушул депутаттар тарабынан деле эч качан алага чуу бул баягы салт болгон эмес деген өңүттө бир пикирлер айтылганда қазақ қоғамында бұған мамиле қандай еледі? Біз қоғамда әлі де бұны салт дәстүр деп қабылдаймыз. Әрине, барлық алаға шуды қылмыс деуге болмас, себебі арасында қыз бен жігіттің өзара мәмілесімен, өзара келісімімен болған дүниелер болады. Енді ол жерде әртүрлі факторлар бар. Мысалы, әке шешесі қарсы болады, бірақ қыз бен жігіт жаңағы қосылғысы келеді. Екі жастың арасындағы мәмілеге келген алып қашудың арты енді бұны қылмыс деп оған бір жаза тарту артық сияқты. Дегенмен бір көргенден немесе еркінен тыс алып қашып, артынан зорлық фактысы болып, одан кейін жаңағы өзін-өзін қол жұмсау оқиғалары болған кезде, меніңше, әрине, меніңше сол кезде бұл нәрсе оның салт дәстүр, менталитетке де еш жаңағындай, қалай айтсам болады, салт дәстүрге қарамастан жауапқа тарту қажет сияқты.
На биз айтпадык, буга чейин эмне расмий статистика, так статистика жок деп, Казакстанданан кээ бир ошо айылдардын укук коргоочу уюмдары Казакстанда бейрасмий, расмий эмес жылына 5000ге чейин ала качуу фактылары катталат деп айтышат экен да. Ошо Леза Таймске суроо бергим келет, ушундай көйгөйлөр менен сизге көп кайрылыша албайымдар, кандай суроолор менен келишет ушул жаатта, анан кандай иш алып барылат? Биздин жагдайда нақты осындай істер мен өзім жұмыс жасаған жоқ, бірақ та өте көп хаттар келеді. Соның ішінде жәбірлі түрлі алып қашқан, оның артынан кетіп қалған, танымайтын кісі мәжбүрлеп жаңағы мал сияқты машинаға салып алып кетіп, одан артынан қайтып келіп үш ай тұрып, не болмаса үш күн тұрып қашып кеткендер бар. Ондай хаттар өте көп келеді. Көбінесе оңтүстік жақтан, сосын және шығыс Қазақстаннан хаттар бар. Соның ішінде бір-екі сараны ғана қалып, мысалы біреу жазыпты, 20 жыл өмір сүріп жатырмын дейді. Бірақ та дейді, әлінге шейін өкінем дейді. Неге сол кезде мен кетіп қалмадым дейді. Енді мысалы 16 былтыр 16 жастағы қызды алып қашқан, сабақтан, колледждан шыққанда машинаға салып алғанда алып кеткен танымаймын дейді, вообще көрмеген кісім дейді қазір. Содан ол кеткен соң үйіндегілерге звондаса айтады екен, енді ұят болады қал деп. Кезде бізде ата аналар мына ұят деген бізде басым қазақта, ертең ел сөйлейді ел не дейді деп. Сонымен үлкен кісілер жаңағы бізде бұрын дәстүрде болған деп айтып жатады да, содан кейін баланы солай мәжбүр түрде қызды қалдырады. Бірақ та ол қыз мысалы жаңа 16 жаста қыз айтады, мен не оқуым біткен жоқ дейді, оның үйге барған соң дейді мені құл сияқты ұстады дейді, таңертең кешке шейін тамақ істеймін, үй сыпырамын, күйеуім ана кісі алқаш болып шықты дейді, наркоман болып шықты дейді, күнде сабайды дейді, сосын менің неме мәжбүрлі түнде әлгі жыныстық қатынасқа зорланамын дейді. Менің дейді балалық шағым дейді, бақыт өткен балалық шағым сол үш айда бітті дейді, сол үш айда бүкіл өмірім бір тозақ сияқты болды дейді. Енді сол үш айдан кейін қашып кеткен әке шешесіне келіп сол жағдайдың бәрін айтқан соң әке шешесі жарайды енді онда қайт деп айтқан ғой, бірақ та дейді енді мен мына стресс, мына психологический менің дейді қазір көзқарасым өмірден бір қорқыныш дейді, машина анандай жерден өтіп барса қорқамын дейді, мен қазір алып кете ма деп, сондай бір үреймен өмір сүріп жатыр. Бұрын былай болған, 125-ші бапта ескерту болған, егер мәжбүрді түрде алып қашса, сосын ол әйелге бостандық берсе, онда ол жаңа қылмыстық неден құтылып кетеді, ескерту ғана алады да. Ал енді біздің сол жаңа омбудсменіміз осы бапты 125-те бір деп бөлек қылмыстық кодекске кіргізгелі жатыр. Осы жерде қоса кетейін, бізде жалпы ресми статистика ол барып арыз жазғаннан басталады ғой. 125-ші бап Қазақстан қылмыстық кодексіндегі жаңағы Ләззат ханым айтқандай адам ұрлау бабы. Адам ұрлау бабы бойынша соңғы 2019 жылдан бергі статистиканы қарасам, осы 2023 жылға шейін 182 факт тіркелген, оның 85-і ғана сотқа жеткен. Яғни жартысынан сәл ғана асатын, тең жартысы да болмайды, сол сотқа жеткен. Яғни адам ұрлау фактісі 182 болса, 85-і сотқа жетті, қалғаны сотқа жетпей, я келісім болды, я ол тоқтатылды, түрлі себептері бар. Я, егер сол 182-нің қаншасы адам ұрлау, басқа да қаншасы алып қашу екені бізге ол да беймәлім. Жаңа сіз айтқан 5000 адам, 5000 адам жылына, 5000 қыз жылына алып қашады десек, оны да тексеру қажет. Себебі біздегі ең басты проблема қыздар айта қоймайды. Сіздің сөзіңіз дұлайлы, ұшыл кезде бізде оқу қорғау органдары менен дағы бір іштеген, тренинг өткөргөн, алаға чу мәселесі бойынша бір көп іштер атқарылғанда, себебі мұндай бір ұшырлар болушы мүмкін бе? Алаға чуға қабылған айым арыз жазған аялар арыз жазғаны келді, милиция мұны бәлкім өзі салт деп есептегендіктен ал арызды қабыл албай қойды. Ондай фактілер болады, бар да. Ондай фактілерді біз журналистерге қалай жетеді? Олар егер полиция тіркемей қойса, алып қашқан жақ қандай да бір қысым көрсетсе, қорғану мақсатында бізге хабарласады. Сонда ғана біз ол информацияны ала аламыз. Ал егер хабарласпаса, егер ол қыз жарайды осымен қояйық деп қайтса, онда ол белгісіз болып қалады.
біздің қорғаушылардың айтуы бойынша, мысалы, Ләззат ханым сияқты жеке дара жұмыс істеп жүрген адамдардың айтуы бойынша, ондай фактілер өте көп. Полиция бірден жаңағы тіркеудің орнына, қылмыс жасалған орынға барудың орнына мүмкін келісіп аласыңдар. Татуласып аласыңдар деген сыңайда әңгіме. Әрине, ол әңгіме ашық болмайды. Дегенмен жаңағындай сөз арасында айтып қалып, ол енді оларда түсінуге болатын шығар, себебі бізде бәрібір екі жақ көбіне келісіп сотқа жеткізбейді. Қандай да ұшырлар бар. Бізде де мысалы ошо Айзада Қанатбекова қаза болған кейсте, мысалы ата-енеси милицияға хабарлап, қызы сұрдап кетті десе, алар обаны күйеуге алып кетіптір, тойға даярдана бергіле деп қойған да, қайрач. Іштеп баланы тоқтатып іздегеннің орнына тойға даярдана бергіле, құда келеді сізге деп. Шундай бір милицияның өзінің ұшыл күйеуге болған мамилесі қайра ұшыны тоқтатуға мындай тосқол болып отырды да. Милицияның өзі, мысалы Қырғызстандағы милицияның өзі бұл фактінің қылмыс екендігін мойындаған жоқ сол кезде. Мәселен, заң болғанына қарамай. Иә, заң болғанына қарамай. Егер милиция сол кезде қылмыс жасалды, біз дереу қандай да бір сәрекет жасауымыз керек десе, бәлкім, иә, енді оның әкешесі де айтады ғой, бәлкім құтқарып қалушы ма едік деп. Ошол жерден әме біз Қырғызстанда қызыла қачу оор кылмыш экенин жана ал 10 жылдан бери мыйзам бар экенин дагы айтып өтөлү. Анан азыр буга чейин Али айтып өткөндөй эле ушул Бурлай Турдалы кызынын жана Айзада Канатбекованын өлүмү бул жаатта абдан бир чоң трагедия жана резонанс менен коштолгон. Депутат Мекинбек Абдалиевтин пикиринде кыз ала качууга караганда мал урдоо оор кылмыш. Ал кызды баш кошуу максатында уурдарын айтып, малды уурдап барып сатат деп жүйө келтирди. Көпчүлүк биздин ата-бабаларыбыз, ошонун ичинде биз деле алып качып келдик деп айтылчу эле да, бирок ал бардыгыбыз эле билебиз да, биздин наркыбыз, салтыбыз болгондо, сиз ал менен салыштырбаңыз. Малды урдап атат, аялды урдап алып барып бир жака сатпайт да, туурабы? Аны үйлөнүшүн эме. Талкуу Жогорку Кеңеште кылмыш жаза кодексине мал урулук боюнча түшүнүк киргизилип жатканы да жаралды. Депутат Дастан Бекешев мал урулук үчүн өтө катаал жаза каралып калганын айтып, ага караганда адам урдагандардын жазасы жеңил экенин сынга алды. Вот возьмём, давайте статью уголовного. Кылмыш жаза кодексиндеги адам урдоо беренесин карап көрөлү. Эки же андан көп киши адам урдаганда мүлкү конфискациялып 7 жылдан 11 жылға чейін еркінен ажыратылат. Ал эми ири өлчөмдө мал урдоого 8 жылдан 12 жылға чейін еркінен ажыратуу деп жатасыңар. Мал адамдын өмүрүнөн кымбат болуп калып жатпайбы? Депутат Абдалиевдин айтканын укук коргоочулар сындап жатышат. Происходили совершенно чудовищные случаи, краш. Кыргызстанда үрөй учурган кыз ала качуу окуялары катталып келет. Алар сексуалдык зомбулук жана уурдалган кыздын өлүмү менен аяктаган учурлар бар экенин эске алганда, мындай салыштыруу такыр орунсуз. Бул депутаттын этикасы тууралуу маселе көтөрүүгө негиз болот. Анын шайлоочуларынын алдындагы жоопкерчилиги же мандаты тууралуу сөз болуп жатат. Кыз ала качуу боюнча үрөй учурган окуя 2021 жылы апрелде болгон. 27 жаштагы Айзада Канатбекованы Бишкектин көчөсүнөн белгисиз адамдар күчкө салып уурдап кеткен. Эки күндөн кийин кыздын жана аны уурдаган эркектин сөөгү Бишкектин четиндеги талаада автоунаада табылган. Уурдаган киши алгач кызды зордуктап, андан соң өзүнө кол салганы аныкталган. Маркум Айзаданын дайжеси Бактыгүл Шакенова кыздарды ала качып өлтүргөн окуялар катталып жаткан учурда мындай сөздөр акылга сыйбайт дейт. Вообще поражалась, возникала. Эгер депутат ушундай нерсени айтып жатса, башкасына сөз жокко дейм. Эгерде анда мындай Айзадан кандай окуя болсо, мынтип айтпайт болчугу. Эгер кызы болсо, биринчи кезекте кызы жөнүндө ойломокта. Кызы, небереси, карындаштары тууралуу ойлонушу керек да. Менин оюмча, биздикиндей окуя болгондо мынтип айтмак эмес. Как у нас? Мне кажется, он бы не стал бы так говорить. Депутат Мекинбек Абдалиевдин айтканын соц тармактын колдонуучулары да сынга алды. Адам уурдоо кылмыш, ал кандай максатта болбосун, ушундай акылга сыйбас түшүнүктөрдөн канчалаган тагдыр талкаланып жатат. Канчалаган кызды ала качып, аларды өздөрүнүн эле туугандары отургузуп коюшту. Тескерисинче трибунадан бул кылмыш экенин айтып, алдын алуу аракеттери көрүлбөйбү? Баш кошуу максатында кыз ала качуу убагы эч ак өткөн. Кыздарга каршы кылмышты салтка шылтоону качан коесуздар? Депутат Абдалиев, эшикте 21-чи кылым. Кылмыш жаза кодекстин 172-беренеси. 1-пункт. Никеге туруу үчүн адамды ала качуу.
5 жылдан 7 жылға чейінкі мөөнөткө эркиндигинен ажыратылат. Экинчи пункт. Кыз баланы иш жүзүндөгү нике мамилелерине туруу же болбосо никеге туруу үчүн ала качуу 7 жылдан 10 жылға чейінкі мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Айзадан окуясына сырткары 2018 жылы ала качуудан куткарылган Бурулай Турдалы кызы да милициянын имаратында бычакталып өлтүрүлгөн. Бул окуялар милициянын дарегине сынды күчөтүп, жерчилерде ала качуу салт эмес деген акциялар өткөн. Былай карасаңыз, мен көп дүйнөдө адамдарга карапайым түшүндүрүү керек да. Алып каштың сен кызды. Алып кызды алып келген отбасы да, мисалы жигиттин жагы кеш батат, кеш баткан соң кыз мен жигитти бир бөлмөгө киргизет. Зорлук болатыны анык. Ону бәрі билет. Бирок көз жумуп карайт. Ягъни ол зорлуктун үйдүн ичинде болду ма, әлде далада болду ма, айырмашылыгы неде? Мында да кыз өзүнүн эркинен тыс зорлукка ушурап жатыр. Мында да ушурап жатыр. Биз осынын ара жигин ажыратуубуз керек да. Эгер кыз карсы болса, ону жиберүү керек. Кешти күтүүдүн кажети жок. Жаңагындай зорлагандан кийин калат деген әңгіменің кажети жок. Бундай дүйнөдө әрине бул менин тек субъективдүү пикирим. Тек гана ер азаматты эмес, сол ер азаматка ой салган, сол ер азаматты бул бунун кылмыш эмес экендигине сендирген өзге отбасының мүшелерінде жауапқа тартса, меніңше бұл қандайды бір тоқтам болады. Мәселен, ұлыңыз өседі, сіз ұлыңызға отбасында жай отырыста айтасыз, қыз алып қашып кел. Сосын келісіп аламыз. Көршінің қызы жақсы екен, ана қыз жақсы екен, әдемі қыз екен. Көнбесе көндіріп аламыз. Жоғыз дәрдеп тұралы, сен алып келе қал. Сол үйге түскеннен кейін басына орамалын сала саламыз. Яғни бұл жерде жай бір ғана жігіт емес, жігіттің командасы. Сол кызды жылағанына карамай, сыктаганына карамай, өтүнгөнүнө карамай орамалын салат, калдырат, сосун кийин бизде энди кол хат жаздырат салем акешесине. Мен осындай жердемин, өз эркиммен калдым деп. Сосун ол хатты апарып, жаңагы кеширим сурап апарып берет. Әрине, ата-ана ондай хат алгандан кийин энди анткени алар да ойлойт, отуруп калды, эми ал үйдөн алып чыгып кетпейин, элге сөз болбойюн деп. Ушул жерден азыр эми биз кайра мыйзамдык жагына бир аз жакындап калдык окшойт, э? Мына августтун башында Казакстандагы адам укуктары боюнча акыйкатчынын кеңсеси ушу никеге туруу максатында ала качууну кылмыш жоопкерчилигине тартууну сунуштаптыр. Анан мен түшүнгөнүмө караганда бул демилге башкы прокуратура тарабынан да колдоого алынган экен да. Ушул тапта ушу ала качууга каршы жаза көрсөтүү иши кайсыл этапка келип жетти? Азыр аны мыйзам иштеп чыгуу же болсо беренеге кошуу боюнча ким иштеп жатат? Азырге тек усунуш иретинде ол заң жобасы жасалган жок. Менин түшүнгөн бизде энди мына 42 депутаттар жазгы демалысынан келип энди жумушка кирсти. Сондуктан ол кисилерге энди заң жобасы дайындалып барат. Одан кийин ол кисилер оны карайт, талкылайт, одан кийин барып кабылданат. Сондуктан бул усунуштун дал эртең немесе бир айдан кийин кабылданатынына заң болуп энетине азырга сеним жок. Усунуш бир ай гана мурун берилген го, ол усунуш. Азыр ушул кылмыш кодексинде Казакстан Республикасында 125-чи берене да адам урдоо деген бар. 4 жылдан 7 жылга чейин камалат экен. Анан ушуга эле кошумча кылып эле ошо никеге мажбурлоо үчүн адамды урдоо деп киргизип коёбу деп атышат да. Анан жалпы ушул муну ишке ашыруу, мисалы эгерде ушул мыйзамды кабыл алышат дейли, андан ары кандай механизмдер каралыш керек, кандай иштер жүргүзүлүш керек дегенде комплекстүү түрдө сиздердин оюңуздарчы мындай мыйзам кабыл алгандан кийин осу усунушту айтканда сабалнама жасапты өздөрү жанагы адамдар кукугун жөнүндөгү омбудсмен. Кай жактан экен сабалнама, аны окудум. Сонда 26% адамдар онда турган түк жок деп жактап отур. 26%. 26%. Сонда 74% карсы болса, мисалы, дурус неке мына мажбур түрдө үйтүп урлап качууга болмойт дегенге 74% келсе, ал 26% келишпей отур. Энди мен ойлойм, бул іс-аракеттерді
bizge ait usunustarın özlerinde hala xabarlama bergen jok, qalay jumıs deydi, qalay atkaradı onu endi aldıda zaŋ çıqqanda jana kımıstık kodekske kirgizgende bir köremiz. Енді бізде енді активистеріміз бар, мысалы, сіздер десе блогерларымыз бар, құқық қорғау органдары өте көп жаңағы, солардың бәрі жабылып көмек жасайтын шығар. Еткен менің өзіме күніне жоқ дегенде 67 хат келеді. Мысалы, зорлық-зомбылық туралы. Бала 10% бала болса, 55% зорланған болса, ар жағындағы проценті тұрмыстық зорлық-зомбылық. Сол тұрмыстық зорлық-зомбылықтың ішінде ұрланғандар жаңағы мәжбүрлі түрлі өмір сүріп жатқандар көп. Негізінде. Ләззат ханым сияқты заңгерлерге анонимно түседі. Сот жаңағы ашық айтып, сотқа дейін жететіндер некен саяқ. Бұл жерде жалпы қазақ қоғамының да белсенді азаматтары, мысалы, заңгерлер, құқық қорғаушылар біраз дүние тындырып жатыр деп айта аламын. Мәселен, бізде зорлық-зомбылық өте көп. Біз статистика бойынша бізде жылына 400 әйел отбасындағы зорлық-зомбылықтан қайтыс болады. Яғни өзіңіз ойлаңызшы, күнде, мысалы, біз сізбен сөйлесіп отқанда бір әйел қайтыс болады, ал екінші әйел өте ауыр халде жатады. Ол не бүгін түнде өлуі мүмкін, не ертең. Өте қорқынышты да. Өте көп. Бұл жерде мынау әйелдің құқын қорғаушылардың жеткен жетістігі бұйылдан бастап, бұрын егер әйел адам өзі келіп арыз жазғаны, ол істер келіп, арғарай тергеу жүретін. Қазіргі жаңа өзгеріске сәйкес факт болды ма, әйел адам арыз жазсын, жазбасын, ол іс тіркеледі, тергеледі. Яғни тергеуші өзі арғарай жүргізеді. Яғни факт болды, оны өзі арғарай жүргізеді. Әйел адамның арызы қажет емес. Меніңше қыз алып қашуда да осы дүниені алған дұрыс сияқты. Алып қаштың ба еркінен тыс? Сен ертең бақытты бол, бақытты болма, ол екінші мәселе. Сен дәл қазір оған қысым көрсеттің, оны еркінен тыс алып қаштың, ол дәл сол кезде моральдық, психологиялық, физикалық қысым көрді, ол сол үшін жауап беру керек. Кыргыз коомчулугунда деле, казак коомчулугунда деле ушул зордук-зомбулукка чыдаган, же болбосо зордук-зомбулук учурунда полицияга, милицияга кайрылбаган, ушул өңдүү окуяларга жеткен учурлардын баарына жана уят, билбейм, чыдаш керек, эл эмне дейт деген учурлар себеппи казак коомунда болгончалык дээрлик мындай окшош. Аялдын тагдыры ушундай болот. Биз баарыбыз чыдап келгенбиз, сен да чыда, кийин баарын жеңип кетесиң. Эмне чыдагам, түбү сен бактылуу боласың. Түбү сен жеңесиң, ия. Биз да ушинтип келгенбиз дешет. Ойлоп келсең, сүйүнүп жашайсың, э? Мисалы ушундай сыяктуу дагы бир. Бас катты болсо, аягы татты болот. Аллага чыкканда да бизге толтура бизде жеңелер келет да. Биз да ушинтип аллага чылып келгенбиз. Мына мени карачы, сонун бактылуу эле жашап жүрөм байкең менен. Мына төрт балабыз бар. Анан чоң энелери босогого жатып алат да. Кетсең мени аттап өт, кетсең мен сени каргайм, каргышыма каласың депчи. Бизде да көп кыздар ошо каргыштан да коркушат да, ошондо айтышат. Мен ушундай улгайган аялды кантип тебелейм? Анткени мен кичинекейимден ушундай уулу адамдарды урматташ керек деп тарбиялашкан дешет да. Бактысыз болуп калам. Каргыштан да коркушат, э? Дос айтасыз, бизде де ошо. Табалдыққа бүйтіп жатып алады апа. Егер мен аттасам, сен қарғайым деп болды енді. Ят деп. Мысалы, жана осы біраз болды, бір жұмадай болды. Бір кенже хат жазды. 5 рет күйеуге шықтым деді. 5 рет некемді қиды деді. Сонда дейді, бірінші қиған некесі, ол кішкентай кезде зорланған екен. Бала кезінде зорланған, сосын күйеуге шыққанда қыз болмай шыққан ғой. Енді сол ана күйеу ұрат, соғат, сосын оны қуып жібереді, сосын екінші күйеуге. Сонда мен айтам, а сен неге ары қарай жақсы көрмейтін кісіге шықтың деп. Мысалы, сонда айтады, мен дейді, үйге келсем елдер сөз қылады, ят қылады дейді, мамам дейді, біреу тауып береді де, соған шықтыртады дейді. Одан кейін жаңағы туысқан біреу келеді, танысады, анадан айырылып кеткен біреу болса, соған шығартады дейді. Менің өзім ойым жоқ дейді. Мен өз басылып қалғам, не сондай адамдар да бар екен. Сосын төртінші рет дейді, вообще дейді, есі ауысқан адамға күйеуге берді дейді. Анама жыладым дейді. Вообще андай психологически ауру адамға вообще сондай кісіге күйеуге шықтым дейді. Айттым дейді, ана одан да мен өлтіре салсаңдаршы деп. Сонда ана кісінің өзінің мен деген жоқ, өзінің құқығын білмейді. Сондай кісілер де өмір сүріп жатыр екен арамызда.
Ен со 5-ші шыққанда, со 5-ші таяқ жеп, ақырында сол кезде ғана есін жиып, полицияға арыз жазып, өмірін құрып бара жатқан. Енді жол кісі 46-ға келген кісі мысалы. Программамызды біраз жиынтықтап жаттық. Біз ұшыл қайыр әлі мызандық шараларға қайтып келе тұрған болсақ, мысалы Қырғызстанда бұға шейін дағы айтып өттік, бірнеше жолы шу трагедиялық оқиғаларға байланыштыдағы алаға чу жазасы күшейтілген деп. Анан ушул эле кезде, мисалы, эгер Азияда Канатбекова же болсо Бурлай Турдалы кызынын окуясына кайра кайтып келе турган болсок, ал жерде алга чыккан адам эле эмес, анын жанында коштоп барган балдар дагы оор жазага тартылган. Мисалы, эгер Бурлай Турдалы кызынын алга чыккан Марс Бөдөшов 20 жылга соттолсо, анын жанындагы досу 7 жылга соттолгон учур бар да. Анан биз Азаттыктын шулуу Казак кызматы жазган, мындан 3 жыл мурда жазган бир макаласын окуп калдык Азаттыктын сайтында. Ал жерде Түркістанда бейтааныш адамдар тарабынан урдалган Гузаданын окуясы экен. Мүмкүн аты башка да болушу мүмкүн. 21 жаштагы Гузаданы ошол белгисиз эле адамдар ала качып кетип, аны башка шаарга алып барып зордуктап, биз бүгүн айткандай, ала качуудан артынан кийин дагы бир кылмыш жазага тартылган учурларды, кылмышка кириптер эч кесепет болгон учур. Андан кийин Гузада ошо ала качууга жана зордуктоого 20 адам катышканын полицияга айтканы менен 4 эле адам соттолгонун айткан да. Али де келсемиз, үлкөндөр жүрөт го, мисалы, алып качкан жигит бул жерде эки ара келисимде эч кандай катысы жок. Ал бас салбырап турат. Ата-анасы, жеңгелери олар барып келишет. Олар барып келишет, жанагы өздериңиз айткандай дүйнө бизде де бар. Эртең бакытты болуп кетесиң. Маган караш, менде бәрі жақсы, сенде жақсы болот. Бирок жақсы болатына эч кандай кепилдиги жок го. Дәл сен сияқты бұл қыздың мінезі ондай болмауы мүмкін. Бұл қыздың қалауы ол болмауы мүмкін. Таңдаусы. Әрине. Ол қыз енді бұл ұшыл жерде мұндай алақа чоның мұндай емесі қатысушылары туралы айтсақ, жолдоштору 3-4 жігіт болып ұрдап келеді. Айдоочусу болып, 4-5 жігіт ұрдап келеді. Анан ал жерден жеңелері, апасы, қанша деген адамдар алып кирип, психологиялық басым жасашат. Кыздын баягы ичиндеги эркин сындырат да ошол жерден. Ал жерде кемпирлер бияка жатат, схема да. Канчалаган бир 10го жакын аял аралашат. Сыртта дагы эркектер жүрөт. Кой союп, анын ушун баары катышуучу да. Түнгө чейин ал кызды сындырышат. Түнү ошол жигиттин өзүнө салып берет. Эртеси эрте менен ал дагы уланат. Демек бул жерде ошол токтобогон зордук, зомбулук да ошол 20га жакын адам арасында ошо биригип келип, бир чоң кылмышты жасап жатышат да. Анын артында да канча деген бай майда зордук, зомбулуктун канча формалары бар дегендейчи. Менчи бул дурс эмес, адам кукугун таптап, аны өзүнүн жеке шек арасына кирип, ал сен бирөөнүн тагдырын чечесиң. Ал өмүр бакый бактысыз болот. Эртең мүмкүн анын арты суицидка барып мүмкүн, ар түрлүү жагдай болот. Азыркы тапта биз кылмыш катары кабыл алгандан кийин билбейм жаштар деле ошо бири менен сүйлөшкөнгө эле билбейм ата-энеси дагы балким кайсы бир учурда түшүнгөнгө же ата-энеге түшүндүргөнгө анан ушундай бир ала качып алып келип баары ушул нерсенин баарын жасабай үйлөнгөнгө өтсө деген бир ой жаралат да. Эң өзөктүү маселе биздин Орто Азияга осу сиздерде 10 жыл мурун бул иш кылмыштык иш болуп эсептесе бизге энди кирип жатып сондуктан тек жақсылық болсын алдымыздағы күндерімізде. Сіздермен Азаттық нәжесіндер берісі болды. Беріні кесіптесім Айгерім Ақылбекова жана мен Алия Сұранова болып бардық. Сіздермен емке беруді көрішкенше қоштасамыз.